Шымкентте халықаралық блог-тур өтті. Туризм саласындағы блогерлердің басын қосудағы басты мақсат үшінші мегаполистің туристік әлеуетін көпшілікке таныту. Әлемнің түкпір-түкпірінен келген қонақтары миллион тұрғыны бар шаһардың қандай нысандарын тамашалады. Толығырақ келесі бейне материалда. Жыл сайын ұйымдастырылатын блок-турдың биыл ауқымы кеңейген. Ұйымдастырушылардың айтуынша былтыр Шымқалаға Әзербайжан, Түркия, Үндістан мемлекеттерінің өкілдері ғана келсе, биыл марокколық тревел блогерлер де қосылған. Олар әуелі қала маңайындағы көне ескерткіштермен танысты. Олардың қатарында көне Сайрам қаласының орны Ибрагим ата, Қарашаш ана, Қызыр ата кесенелері бар. Одан бөлек туристерге қаладағы ең алғашқы қала болған Цитадель, Шахристан Рабат атты мәдени ескерткішке барды. Блок-тур керемет өтіп жатыр. Бұл менің Қазақстанға бірнеше рет келуім. Мұндағы мәдени орындар Өзбекстанмен ұқсастығы бар. Қазақстанды таныған сайын Өзбекстанмен бауырлас екенін түсінесің. Қала маңындағы тарихи нысандар да ұнады. Біздің елдегі ортағасырлық нысандардан кем түспейді. Енді Астана, Алматы, Түркістан қалаларын асықпай араласам деген арман бар. Блок-тур 3 күнге созылды, қонақтарға көне шаһардың орны таныстырылды, әрі қазақтың салт-дәстүрін көрсететін сахналық қойылымдар қойылды. Шетелдік қонақтар бауырсақ пен қымыз қымыранның дәмін татты. Шетелдік бақ өкілдеріне қаламыздың туристік әлеуетін таныстыру. Бұл шараға 30-ға жуық телеарналардың және тур компанияларының өкілдері келді. Шарамыздың мақсаты қаламыздың көрікті жерлерін көрсету, таныстыру. Жалпы қатысушыларға бүгінгі шарамыз ұнады деген ойдамын, өйткені көңіл-күйлері өте тамаша. Ұйымдастырушылар келесі жол блок-тур аясында кеңейтуді жоспарлап отыр. Олар Біріккен Араб Әмірліктері мен туризм саласы дамыған Еуропа елдеріне саяхатшы блогерлерін шақырмақ. Айдос Игіліков, Нұрболат Әмір, Түркістан 24.